90-шы жылдар дүниежүзінің 6-дан 1 бөлігін қамтыған Кеңестер империясының уығы шайқалғанда дүниенің астан кестеңі шықты. Ел-елде, жер-жерде мафия, рэкет дегендер пайда болды. Қазақстанда да ұйымдасқан қылмыстық топтар көбейді. Сөздің шыны керек, қазақ батыры қайсы, досы қайда, дұшпаны қайсы екенін ажырата алмайтын халге жетті. Қамалды, атылды, кейбіреуін жықтық, көзін құрттық. Сол тұста қазақ жігіттерінің қаһары күшейгенін, қожайынның елде өз екенін ескертіп, кеуде қаққанын қаламайтындар көп болды. Бірақ олар бір нәрсені ескермеді. Қазақтың ұлы қашанда қайсар екенін, тамырында намыстың қан ойнап тұратынын, қаршадай баласына дейін қасқырша қасқайып, намысты қолдан бермейтін рухы ұлы ел екенін ескермей қалды. Стоять! Стоять! Белая камрюха твоя, ее и поставишь. Справедливо? Сөйтіп, сол тұста ақырған арыстан мен аюға қарсы тұратын қарымды қауқары бар қазақтың көкжалдары пайда болды. Қос Сабыр Мүсілімұлы мен Махметов, Қаныбек пен Несіпбай, Серік пен Бақыткелділер Нұрғазыұлы Қаныбектің рухына, ей Алла, бағыштадық, ей Алла. Елбасына екі талай күн туса, атқан оққа кеудесін тосып, тура барған, әлсіздерге қорған болған, астындағы жалғыз атын жаяуға тастап кете беретін жомартжан Қаныбектің есімі 90-шы жылдары бүкіл Қазақстанға белгілі болды. Шибөрідей басқа ұлттың өкілдері жаңағы қаптап жүрген кез болатын. Ұзынағашта орын алған тамыз оқиғасына түрткі болғанда осы фактор еді. 89-да шығып бастады деймін. Да. Негізі ана оқиға болды ғой, ана чешендерді Ұзынағаштан қуып. Біреу білер, біреу білмес, ақын Есенқұл Жақыпбековтің біздің елдің жігіттері, жігіттердің төресі деген әнінің шығуына осы Қаныбектің ерлігі түрткі болған. Біздің елдің жігіттері, жігіттердің төресі. 1996 жылға дейін Жамбыл облысында Қаныбектің сөзі жүріп тұрды. Сол өңірдің кәсіпкерлерін қорғаштап, салық та жинады. Ешкімге мойын сұнбады. Ақыры қарсыластарының қолынан қаза тапты. Бетін тұмшалап алған бір топ адам Қаныбекті үйінде отырған жерінде 7 рет атып, жер жастандырады. Сен жанбасаң, мен жанбасам, кім жанады лапылдап. Әр жігіт қолынан келгенін істесе өзінің ауылы үшін, біздің бүкіл Қазақ Республикасы өзінің дегеніне жететініне мен толық сенемін. Дәл сол уақытта оңтүстікте Сабыр Мүсілімұлының да есімі дүркіреп тұрды. Кез келген түйткілді шешу үшін жұрт Сабырдан ақыл сұрайтын. 90-шы жылдар түрлі қылмыстық топтар онымен санасып отырған. Ол халқының еңсесін көтеру үшін түрлі заңға қайшы әрекеттерге барады. Шымкентті қарасаң, мысалы, көп ақша істейтін склад болсын, заправка болсын, овощной магазин, ет магазиндер болсын, көбісі өзбектер. Олардың столовыйлары, нелерінде жаңағы ыдыс жуып, қолын жуып жүрген қазақтың қыздары. Сұрастырып келсең, туысқаның ғой, қыздар. Өз жерінде өз жейді. Ол нормальный тірлік істей алмайды. Олар нормальный тірлік істеу үшін сондай атмосфера создавать ету керек та. Өз елінде өзі қожа екенін сезінетін. Ол үшін Жігіттер бірігіп сес болу керек. Сабырдың даңқының асқақтауы қарсыластарына ұнамады. Полицияда оған жиі шүйліге бастайды. Ақыры өз істеріне жауап бермегені үшін 3 жылға темір торға тоғытылады. Сабыр қамалған тұста қылмыс әлемінің серкесі болып, Алматы облысының тумасы Бақыткелді шығады. Бақа фестивальдің есімі ел есінде қатыгездігімен қалған. Өйткені ол өзімен санаспағандарды аямады. Әсіресе Алматы қаласында әмірі қатты жүрді. Ойынханаларды, бизнес ошақтарын өз қарауына алудың қамын қылды. Бірақ бұл тірлігі ресейлік дөкейлерге ұнамады. Дегенмен Бақа фестиваль олардың ешқайсысына бас имеген. Тіпті өзге елдің сен тұр, мен атайын дейтін мәртебелі мырзаларында тақырға отырғызады. Елде жүргендеріне күн көрсетпей қуып шықты. Бірақ бұл дәуірде ұзаққа бармады. 1993 жылы оған тіс қайрап жүргендер Бақаны 4 көмекшісімен бірге үйде отырған жерінде жарып жіберіп, мерт қылады. Бұл Қазақстанда рекеттерге жасалған ең бірінші қастандық болатын. Бірақ бұл қылмысқа кімнің қатысы болғаны жұмбақ күйінде қалды. Бақадан кейін аягөздік Несіпбай Нәсеновтің есімі ел арасына тез тарайды. Несіпбай десек білмеуіңіз мүмкін, бірақ қылмыс әлеміндегі лақап аты Сары Алмазды әлі күнге көпшілік ұмыта қойған жоқ. Оны Ресейдің авторитеттері мойындап жандарына тартты. Бірігіп жұмыс жасайық деп ұсыныс та тастаған. Бірақ Несіпбайдың өз көздегені болды. Ол бірнеше адамнан тұратын ірі ұйымдасқан қылмыстық топ құрып, облыс-облыста өз саясатын жүргізе бастайды. Білетіндер оның Қытайдың бір аймағына да өз әмірін жүргізіп отырғанын айтады. Ал түпкі мақсаты ұстағанның қолында, тістегеннің аузында кеткен қазақ жерінің табиғи байлығын өз тобының қолына алу болған көрінеді. Сары Алмастың аты асқақтап тұрғанда Алматыда Қара Алмастың аты қатар шығады. Бірақ Заманбек Нұрқаділовтің немере інісі жалғанды жалпағынан басып ұзақ жүре алмады. Қапыда көлік апатына ұшырап, мезгілсіз қайтыс болады. Сол тұста бұл жағдай туралы саясаткер бірнеше мәрте өз туысының біреулердің ықпалымен бақилық болғанын, өзін қорқыту үшін туысына әдейі қастандық жасалғанын айтқан. Ал Сары Алмаз болса, кейін 7 жылға сотталады. Қара Алмаз да мықты, Сары Алмаз да жаңағы Талғат Атабаев мықты-мықты спортсмен жігіттер ғой бәрі де. Спортсмен мықты, арқары жігіт тимеген. Олар қазаққа талай жақсылық жасап кетті. Талай ағаларына, інілеріне, бауырларына жаңағы. Олар бөлінген жоқ қой. Біз негізінде ол кезде 90 жыл біз ұруға жүзге бөлінген жоқпыз. Біз қазақ болдық. Сол кездегі үзеңгілес достарын еске алып отырған кикбоксшы Сабыржанның атынан да 90 жылдары ат үркетін, қарсы келгеннің қалпағын қайқайтып, қайрандап жүргендердің тас талқанын шығарған. Әрине біз қазақтарды қорғап, қазақтармен бірге болып, біз қазақпыз ғой, біз өз жеріміз, өз елімізде басқа жаңа келімсектерге билеткізген жоқпыз, билеткізбейміз де. Қазақстан кикбоксингін ғаламат зор биікке көтеріп, қазақ жекпе-жегінде ешкімнен жеңілмейтінін төрткүл дүниеге паш еткен саңлақ та бопсалаушы деген айыппен темір торға тоғытылады. Бірақ дәл сол кезде оған негізсіз айып тағылғанын айтады өзі. Мені 7 жыл беріп, 6 жыл абақтыда отырдым жаңағы. Ол әттегені әрине жазықсыз, жазықсыз. Өз жерінде, өз елінде жазықсыз отырған ол өте не екен жаңағы, ауыр. Былай қарағанда, білмей қалден шыдадым. Өзінің бүкіл жерін сындырып неткен жаңағы былай қарағанда, көрдің бе? Денені сындырса да рухымды сындырмайтын. Біз ана қасқырды шешем арқылы айтады, қасқырды тіріде тері сындырсаң, алсаң да қынсыламайды деп. Сары Алмас тез ақталып шығады, мемлекет кешірім береді. Бірақ жұрт оның бұдан кейін бопсалаушы емес, заңды түрде кәсіппен айналысады деп болжаған еді. Алайда Сары Алмас екеуін де жасамады, бірден шетелге тайып тұрады. Дәл сол тұста оның темір торға тоғытылуына себепкер болған Федор Ким есімді полиция қызметкері белгісіз жағдайда мерт болады. Оның өліміне Сары Алмаздың қатысуы болуы мүмкін дегендер болды. 1998 жылы Несіпбайдың өзі де өмірден өтеді. Барселонадағы виллалардың бірін паналаған Сары Алмаз қарақшылардың қолынан қаза табады. Ол дүниеден озғанда оның орнын басылатындай азаматтың табылуы қиын болды. Одан кейін жуан жұдырықтылар ұсақтала бастады. Тіпті қарапайым жұрттың жағасына жармасып, әлсіздерге әлімжеттік жасайтын жігіттер тобы пайда болды. Мына талонды беріп, бізге 100 мың теңге алып кетті біз өзімізден. Мен бастықпын деп келген. Бізге аренда десе мә дейміз, аренда десе мә деп жинап береміз. Біздерге әр будке 30 мыңнан, 40 мыңнан, 100 мыңнан, 150 мыңнан да шейін барады біздерге. Ай сайын сонда. А бермесеңіз, будкаңды көтереді. Елім дегендер қамын жегендер, адал өрендер, намысы қайнағандар, ел үшін, ар үшін, қайратын қайрағандар, қазақтың бағы үшін. Сақтан алашым, иманың жиғаның, байқа аңғалым, жаттылар жанашырды, досқылар жаманды, әзәзіл аярлар бар, айырар араңды. Бәріміз енді арлан бола алмаймыз, бірақ та ши бөрі емес, шакал болмайық жаңағы. Әйтеуір бір бөрілердің бір несі ұйытқысы болайық жаңағы бір неде. Бір бөрі болайық, арлан бола алмасақ та, бәрі арлан бола алмайды ғой. Асыл елім, сүйеніш асқарым, қайсар қалпыңнан айныма мұнарта бер, айбарлы асқағым, жауыңа мұңарта бер, серпілсін аспаның, серпіліп көк аспанның сергісін санасы, ел мен жер бізге аманат, Аллаштың баласы.